ал баршаңызға сәлем. Бүгін біздің кезекті интервью, яғни Жолтаев Темірлан деген оқушымыз SNP-дан ол 177 есеп шығарды. Ал Темірлан, өзіңді таныстырып кетсең, яғни аты жөн, яғни қай өңірден боласың, нешінші сынып оқисың, қандай жетістіктерің бар, егер олимпиадаға қатысқан болсаң. Мен аты жөнім Жолтаев Темірлан Алтайұлы. Қазіргі таңда Ақтөбе облысы Әйтеке би ауданы Әйке ауылында тұрамын. Әйке жалпы орта білім беретін мектебінің 11-ші сынып оқушысымын. Осыған дейін олимпиадалық есептерді шығаруды 2 ай бұрын бастадым. Аудандық кезеңде 3-ші орын алдым. Жақсы. Басқа өзің сұрақтарың бар ма жоба бойынша? Жоқ, ешқандай сұрақтарым жоқ. Жақсы, онда есепке кірісейін. Так, мен мында бөлісімнен нені ашсам болады файл. Так, былай істейік. Бірінші сеп. Так, яғни бізде n деген сан берілген. Және бізге былай берші қатысы. Осы n-ға дейінгі барлық тақсандардың қосындысын табу керекпіз. Немесе n болуы мүмкін, немесе n минус бір болады. Не, ол неге байланысты? Мысалы, сенде егер n 6-ға тең болса, онда сен 1, 3, 5-ті аласың, иә? Ал n 7-ге тең болса, 1, 3, 5, 7 аласың. Деген сияқты ғой. Түсінікті. Осылардың қосындысын тауып көр. Қай болды міне. Бірінші бізде n санын енгіздік. Кейін s айнымалысын бердік. Суммасын есептейтін. Сосын цикл. Ары айта бер. Не, бізде бірінші n санын енгіздік. Кейін s айнымалысын бердік. Ол суммасын есептей отырады. Кейін for циклмен бірден n-ге дейінгі сандардың барлығын қарап шығамыз. Егер ол тақсан болса, онда ол суммаға қосылып отырады. Кейін сол сумманы экранға шығарамыз. Так, сенде негізі мына кодың логикасы дұрыс, бірақ мына жерде сен не үшін бір бірді қостың? Бұл жерде айып болады, иә, дұрыс. Сонда бересіңдер мына эстарың бір жерде үлкен бір кішкентай, бәрі бірдей болу керек қой, бәрі тең. Мына эн мен эстардың кішкентай болсын. Жақсы. Бұл бізде яғни n оның 6 дәрежесі болған кезде бұл өтеді. Ал егер бізде n одан үлкен болса ше? Ол кезде өтпейді, бізде өткені time complexity дейтін бар. Ол бізде цикл бойынша өтіп шығады. Питонда бізде ол 1 миллион операция жасай алады 1 секундта. Сондықтан бұл жерде математикалық формула керек болады, арифметикалық. Қосынды болады жаңа. Иә, по прогрессии. Арифметикалық прогрессия қосындысы. S-тен 2 A1 плюс сосын бар. N минус 1 көбейтілген D бөлінген 2 көбейтілген n болады формуласы. Сол формуласын жазып шығайын ба? Жоқ, не мұқа жазбай ақ қой, жай тұрса білесің ба дегенім ғой. Яна оны кейін не алсам болады. Жақсы, дұрыс. Бірінші, енді екінші сепке көшейік. Екінші сеп мынандай, саған бір стака береді. Ол стака бізде ашық жабық жақшадан тұрады.
Яғни бізге нені табу керекпіз? Яғни жақшалардың заңдылығы дұрыс орналасқан ба, орналаспаған ба? Яғни бізде бір жақша ашылса, ол жабылу керек. Бірінші мысалда бізде мынау yes болады. Себебі неге? Өйткені әр ашылған ол жабылып тұр, иә. Басқа мысал берейін. Қазір мынаны мен жоғары көтеріп қояйын да. Мысалы мынандай мысал болсын. Мысалы екеу ашылып, екеу жабылды. Бұл да дұрыс. Ал мысалы үшеу ашылып, екеу жабылып, там былай болатын болса, онда ол болмайды. Себебі не? Менде бір жақша болмайды. Кет. Ана ол отырған жерге. Жаза берейін ба жауабын? Ал енді қазір алып келейін до конца. Егер мына жерде мысалы сенде екеу ашық, екеу жабық болса, былай онда тоже ноу болады. Себебі басында сен бірден жабылып қалды ғой. Осының идеясы қандай? Ол бірден Бізде бірінші бірден жаза береді жабылған деген идея бар жақшалардың ма? ашылған жақшалардың не осылай жасайын деп жатырмын. Жабылған Яғни жақшалар мен ашылған жақшалардың санын тексеру. сосын Кейін жалпы бірінші жақша мен соңғы жақшаның формасын тексеру. бірінші мен соңғы. Так, қазір мен видеоны пауза басайын. Мына жақта бір нәрсе не болып жатыр? Иә, жаза бер. Енді мына кодың сенің барлық жағдайды қамти ма? Барлық жағдайды қамту керек.
мысалы мен оба қарап былай беремін Өзі тапсырма алды. қарай мысалы мен кетейін саған ашық жабық ашық Қалай болған кезде дұрыс күпте қой. былай болса дұрыс па Осылай болса, я дұрыс болады. анау Я деп шығады. ашылды жабылды бірақ мына жерде қарап мынау бізде бірінші жабық жақша кездесті ғой Иә. оның ашығы жоқ қой бірінші жақша бірінші ашылу керек потом жабылу керек қой бірінші жабылып қалмай А мына осындай жерде жоқ жағдайларды қарасай қарасаң. мына жерде жауап мынау болу керек қой себебі қарашы сенде мына жерде мынау жабық жақша ашықтан бұрын тұр да мынау ашық ол кейін тұр да одан кейін тұр ашығы сол үшін бұл бізде қате болады иә өйткені барлық жағдай дұрыс тұрған жоқ қой яғни барлық жақшалар яғни мына екі жақша дұрыс тұрған жоқ иә ал сенің кодыңда тек мынау біріншісі мен соңғысын ғана қарайсың болды қалғандарын қарамайсың да қалғандарын көре алмайды әйтеуір несі количество дейді ғой сандары бірдей болса болды міне ол логика дұрыс емес неге сен басында дұрыс бастағансың былай мына жерде ашық болса саған былай не берші подсказка егер сен ашық болса плюс деді ал жабық болса ана мен минус десей сол кезде қалай болды неге а минус бір деп жаз вот сонда сен Сонда бізде аналогия тең болу керек сонда, иә. анөе тең болған кезде шығарады бірақ бұл жерде тағы бір нар алып нар алып санар керек емес шығар артық не тек а теңеу дегенді қалдыр иә енді сенде тағы бір кейс бар бұл жерде қара бірақ бұл кодта сенде не болып кетті егер сенде былай болса кодың қарай мысалы екі жабық екі жақшы ашық жақша келсе мысалы осылай болса сенде не сенің жауабың не болады ес болады сенде мына жерде себебі басында минус бір минус екі деді потом бір минус бір нөл деді иә яғни басында минусқа түсті де қайтадан көтерілді ғой сенде негізі сенің жағдайыңда негізі минусқа түспеу керек иә негізі просто минусқа түсті деген сөз ол сенде жабық жақша кездесіп қалды деген сөз ғой Ондағы яғни жаңағы жағдай дұрыс емес пе? Жаңағы S ноль, S бір деген, S минус бір деген жоқ жоқ ол деген сен ол тек сен біраз жағдайды қарасаң сен олай үнемі жазып тұрмайсың ғой с бірді салып тұру керек саған а, иә. с екі салып тұру керек болып сенде мына жерде мынандай қара сен былай қарап отырсың ғой мына жерде сен жазу керексің да Иә. егер сенде мына ортада фордың ішінде егер сенде а нөлден кіші болып қалса онда бірден брейк деп шығып кету керексің де сен жазшы а нөлден кіші болса брейкті вот көрдің бе сендер егер сенде бірден жабық жақша кездессе онда сонда минус болып кетеді ғой Иә, сен түсіндім брейкке енді. шығып кетесің яғни сенде мына жерде а минус болады да значит ол ноу болып шығады осы жағдайда ол ішінде кодың дұрыс шығып тұр солай ғой Иә, түсінікті енді. жақсы негізі былай негізі идеялардың дедім жаман емес ары қарай онда үшінші деп берейін егер уақыт болса пластик яғни алдында негізі бір бір бірінші рет берген есеп па бұл мына матрица болады иә матрицаны енді сен так оңға емес солға бұр яғни былай болады үш алты тоғыз екі бес сегіз бір төрт жеті матрица тұр сен матрицаны солға бұрасың солға бұрып жазу керек сосын қайтып жазасың Бірінші екі өлшемді массив не істеп аталады. иә соған оқып аласың бірінші иә ол дұрыс
Телефонмен сен нелер жерде жүрсің ба? Проектте жүрсің ба? Бұдан бөлек еще. Что ты? Что вода блик не расходим? Дұрыс. Яғни бірінші сен істейсің, соңынан бастайсың да. Яғни бірінші Бірінші соңынан жүрдім. ненің массивтің, соңғы А, иә, элементті түсіндім жазасың. ол кезде. Одан кейін екінші массивтің соңғы элементі. Үшінші массивтің соңғы Минус элементі. бір. Минус бірге дейін. Минус бірге дейін. Так, Қалай например, түсіндірейін ба? нөлдің соңғы элементі, бірдің соңғы элементі. Кейін барып, төртіп последний. Аха, иә. Негізі дұрыс екен. Так, ал саған бір сұрақ қойшы. Тағы сұрақ. Ал егер былай болсаша қалай істейсің? Көрдің дұрыс. Бір, жеті. Егер сіз не болса, сантиметр болса қайтып жазасың? Екі бес сегіз. Одан кейін үш тоғыз болса. Яғни симметрия дейді ғой. Мен бойынша диагональ бойынша симметрия болса қайтып жазар едім. Жай оны айтасың ба? Ол логиканы ауызша. Ауызша ма? Бұл кезде зип дейтін бар еді ғой, сонымен зиппен жүріп өтіп шықсаң шығатын да деймін. Зиппен шығарса болады. Ол дұрыс. Ал басқаша ше Зиппен үш рет мынандай. өтіп шығамыз, бұл кезде шығады. Ал несі ше? Зипсіз мысалы ол болса сіз қолдансаң қайтып шығаруға болады. А, дәп бері осындай форматта ма? Иә. А ол кезде керісінше GIN range n минус бір, сосын минус бір, минус бірге дейін, сосын минус бір ходпен жүріп отырамыз. Минус бір ғой. Сен бір жерде қара бастан бастап ғой біріншіден. Не үшін минус бересің? Бір төрт жеті, бір төрт жеті. Қайта екі, бес, сегіз. Үш, алты, тоғыз деп. Мен мысалы, осы кодты өзгертекші. Осы кодтың қай жерін өзгертесің мысалы. Біз бірақ нәрсе өзгерте керек осы жерде болды. Ана ай мен джидің орнына ауыстырамын ғой. Қой? Ол кезде сенде дүниеден шығып қойды ғой. Сен қарашы, сен бірінші циклың сенде соңынан бастап тұр ғой. Сенде мына жерде қалай жұмыс істейді сенде мында? А онда керісінше жаңағы не істейміз? Осылайынан мына цикл n осылай қалады. Ал мына жағы осылай өзгермейді. Соңында осылай қалады иә? Иә. Дұрыс, осылай қалды. Осылай қалса, онда осылай симметрия шығады яғни ай мен жердің орнына ауыстырып жүрсең. Дұрыс, енді басқа не жоқ, сұрақ жоқ. Енді бәрін
бәрін дұрыс шығарған сияқтысың. Енді не мына есептің несін ойланып көр өзің, егер қазір уақыт жетпейтін сияқты, бірақ ол есеп күрделірек. Мына есеп тұр ғой, осы жақша. Енді сен ойлашы, егер тек мынандай домалақ емес, мынандай домалақ фигурный осындай жақша жақша болса қайтып шығарасың, аралас болса үшеу. Соны өзің ойланып көр. мысалы мысалы мынау бізде ес болады, бірақ егер мынандай жағдай болса, мысалы мынау болады. Неге? Өйткені сенде мынау, яғни жақшалар бәрі дұрыс тұрғанымен, бірақ мінекей өздері айқасып тұр. иә біріншісі негізі былай болу керек. бірінші мынау ашық жабу керек, мынау былай жабу керек, немесе там мынаның ортасында тұрады деген сияқты. осындай кездерде ес деп айтыламыз. осы есепті ойланып көрсең болады. бұны енді қазір сені шығаруға уақытым жетпей қалады. бұл енді біраз күрделі. былай жасауға келмейді ғой. соны ойланып көр. так, өзіңде басқа сұрақ бар ма? жоқ, ешқандай сұрақ жоқ. жақсы, онда ары қарай есеп шығара бер. міне сен жерде сен неде жетіп жеті ғой, сен алдында нені кірсіл айдиді байлап қойдың ғой. енді осы сайттан есеп шығара берсең ары қарай, ол жерден де 150-ге жеткізсең, қайтып мына жерден үш есеп қоссаң, мына SMP-дан, онда сенде 180 болып мынауың күміске ауысады. иә, күміске ауысады. сосын анадан 150 есепке жеткізуге тырыс. мында кімде уже 146 есеп жақсы, онда мен сайтты сақтатайын.